Мен қылмыстық процесс кафедрасының аға оқытушысы Әлімбек Қазбек Мейрамбекұлы тінту мен алу тергеу әрекеттен жүргізу ережелері, аяқтар сол жерде тексеру мен тергеу эксперименті тақырыбында дәріс оқимын. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: бірінші сұрақ, тінту мен алу тергеу әрекеттен жүргізу тәртібі. Екінші сұрақ, айғақтарды сол жерде тексеру мен тергеу экспериментін жүргізу ерекшеліктері. Қолданылатын әдебиеттер тізімі: Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексі, Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік құқығы дәрістер курсы, криминалистика. Дәрістің мақсаты: сотқа дейінгі тергеп тексерудегі тергеу әрекеттерін жүргізуде тиісті процестік құжаттарды дайындауға, олардың дұрыс және құзырлы орындалуына байланысты кәсіби дағдыларды дамыту, дәлелдемелермен жұмыс істеу кезінде заңнамалық және өзге де нормативтік актілерді пайдалану дағдыларын енгізу. Тінту іс үшін маңызы бар нәрселерді немесе құжаттарды табу және алып қою, оның ішінде тыйым салынуға жататын мүлікті табу мақсатында жүргізіледі. Заңда мынандай тінту түрлері қарастырылған: белгілі бір мекеменің тінту, яғни ғимарат, ұйым, үй-жай, өзге де жерлерді тінту, аула, саябақ, бақша, тағы да басқалары. Жеке тінту, жер учаскелерін қарап тінту, көлікті тінту. Тінту сондай-ақ әділ соттан жалтарып жүрген адамды табу немесе өлтіру туралы іс бойынша мәйіт іздеу мақсатында да жүргізіледі. Алу: егер іс үшін маңызы бар белгілі бір заттардың, құжаттардың қайда және кімде екені анық белгілі болса, оларды сондай-ақ тәркіленуге жататын мүлікті алып қою мақсатында жүргізіледі. Тінту мен алуды сотқа дейін тергеп тексеруді жүзеге асыратын адам уәжді қаулы бойынша жүргізеді. Тінтуді жүргізу туралы сондай-ақ мемлекеттік құпияны немесе заңмен қорғалатын өзге де құпияны қамтитын құжаттарды алу туралы қаулыға тергеу судьясының санкциясы алынуға тиіс. Алу: бұл қай жерде және кімде екендігі нақты белгілі болған кезде жеке немесе заңды тұлғадан қылмыстық іс үшін маңызы бар белгілі бір заттар мен құжаттарды алып қоюдан тұратын тергеу әрекеті. Алу түрлері: заттарды, құжаттар мен құндылықтарды алу, банктегі және өзге де кредиттік ұйымдағы азаматтардың салымдары мен шоттары туралы ақпараттарды қамтитын құжаттарды алу, заттар және басқа да құндылықтарды алу, мемлекеттік заңмен қорғалатын өзге де құпияны қамтитын заттар мен құжаттарды алу, почта, телеграф жөнелтілмелерін алу, ломбардта кепілге қойылған немесе сақтауға тапсырылған заттарды алу. Жалпы алғанда қылмыстық процесс кодексінің 254-ші бабында қамтылған алып қоюды қоспағанда тінту жүргізу қағидалары бойынша алып қою жүргізіледі. Алу мен тінту арасындағы негізгі айырмашылық мынада: алу кезінде қылмыстық іс маңызы бар белгілі бір заттар мен немесе құжаттар, олардың қай жерде және кімде екендігі нақты белгілі болған кезде және іздеу әрекеттерін қолданбай алынады. Егер заң тіпті алу кезінде заттарды немесе құжаттарды біреуден бас тартқан жағдайда оларды мәжбүрлеп алу қоюға жол берсе, іздеу ерекшеліктерінде жол берілмейді, әйтпесе бұл тінту болады. Алу тергеу әрекетін жүргізу негіздері екіге бөлінеді: нақты және құқықтық. Нақтыға жататындар: тергеп тексеру барысында белгілі бір жерде немесе белгілі бір адамның қылмыстық іс үшін маңызы бар заттар мен немесе құжаттар бар екені туралы жеткілікті мәліметтер немесе дәлелдемелерді алу. Құқыққа жататындар: тергеушінің қаулы шығаруы, біріншіден сот шешімі талап етілмеген кезде алып қоюды жүргізу туралы, соттың алдында заттарды немесе құжаттарды алу туралы өтінішхат қозғау туралы, ломбардтағы тұрғын үйде немесе заттарда мемлекеттік немесе заңмен қорғалатын өзге де құпияны қамтитын банктердегі және өзге де кредиттік ұйымдардағы азаматтардың салымдары мен шоттары туралы ақпаратты қамтитын почта, телеграф жөнелтілмелерімен тыйым салу туралы, кейінге қалдыруға жол бермейтін жағдайларда алуды жүргізу туралы. Төртінші, судьяның қаулысымен. Алу жүргізу үшін негізгі талаптар: қылмыс істе қамтылған дәлелдемелер ғана алуды жүргізуге негіз бола алады. Екіншіден, алу барысында анықталған ол жердегі адамның жеке өмірінің мән-жайларын, оны жеке және немесе отбасылық құпиясын, сондай-ақ басқа да адамдардың жеке өмірінің мән-жайларын жария етуге жол берілмейді. Екі куәгер қатысуы міндетті. Үшіншіден, алу кезінде қылмыстық іс
үшін маңызы бар. Сондай-ақ өтініштен алынған объектілер ғана алып қоюға жатады. Төртіншіден, алу туралы қаулыны тергеу судьясы санкциялауға тиіс. Бесіншісі, алу басталғанға дейін адамға алып қоюға жататын заттар мен құжаттарды беру ұсынылады. Ал бас тартқан жағдайда мәжбүрлі алып қою жүргізіледі. Алтыншысы, тінту хаттамасында адамның табу үшін тінту жүргізу мүмкін нәрселер мен құжаттарды өз еркімен бергені туралы міндетті түрде көрсетуге тиіс. Алу тергеу әрекетіне қатысушылар екіге қарастырылған: міндетті және факультативті. Міндетті куәгерлер, алу жүргізетін адам, күдікті, айыпталушы немесе алу жүргізетін басқа да тұлға. Ұйымның үй-жайынан, ломбардта және өзге де жерде алу кезінде тиісті ұйымның әкімшілік өкілінің қатысуы қажет. Факультативті сарапшы, аудармашы, сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізетін лауазымды тұлға, алу жүргізетін тұлғаны қорғаушы немесе адвокаты. Факультативті қатысушылар олардың өтініші бойынша алуға жіберілуі немесе тергеушінің бастамасы бойынша тартылуы мүмкін. Алу жүргізу тәртібі. Нақты негіздер болған кезде алу жүргізу туралы шешім қабылдау және алу жүргізу туралы дәлелді қаулы шығару немесе сот алдында өтініш хат қозғау. Алу өндірісіне қажетті жағдайлар жасау: аудио, бейне, фотоаппарат, туғаны, басқа да техникалық құралдар мен қажетті материалдарды көлікті дайындау. Алуға қатысушылар шеңберін айқындау, олардың келуін қамтамасыз ету, тергеу әрекетіне қатысушылар арасында рөлді бөлу және қазбаны өндіру орнына келу. Алу туралы қаулы ұсыну, ал хаттамасының кіріспе бөлігінде тергеу әрекетіне қатысушыларға құқықтары мен міндеттерін түсіндіру. Алу жүргізілген тұлғаның қол қоюы. Алып қоюға жататын заттарды және немесе құжаттарды ерікті түрде беру туралы ұсыныс, куәгерлерге және басқа да қатысушыларға алынған объектілерді көрсету. Ғылыми техникалық құралдарды қолдана отырып және хаттаманың сипаттамалық бөлігіне алу барысы мен нәтижелерін тіркеу. Алынатын объектілерді оны қатысушылардың қолдарымен куәландыра отырып қаптау және мөрлеу. Хаттаманың қорытынды бөлігінде алу нәтижелерін тіркеу. Ал қатысушылардың ғылыми техникалық құралдарды қолдану туралы алу хаттамасына және алу нәтижелерімен танысу, алу хаттамасын олардың қолдарымен куәландыру, хаттаманың көшірмесін алу жүргізілген адамға тапсыру, қажетті көшірмелерін қоса бере отырып, кейінге қалдыруға жол бермейтін жағдайларды алып қоюды жүргізу туралы прокурор мен судьяны хабардар ету. Тергеушінің іс-қимыл алгоритмі алудың мақсатына, түрінде, оны өндіру орнына, қатысушылар шеңберіне, өндіріс жағдайларына және тағы да басқа байланысты ерекшеліктерге ие болуы мүмкін. Алу туралы қаулының құрылымы мен мазмұны. Кіріспе бөлімінде тергеу органының басшысы, анықтаушысы, прокурор үшін алу жүргізу туралы келісімі, сот алдында өтініш хат қозғаған жағдайда алып қоюды жүргізу туралы қаулының атауы, кейінге қалдыруға шыдамайтын немесе сот алдында тұрғын үйде, банкте, өзге де кредиттік ұйымда, ломбардта алып қойып жүргізу туралы өтініш қозғаған жағдайларда оның шығарылған орны мен күні, қаулының шығарған адамның лауазымы, атағы, атауы, тегі және аты жөні, қылмыстық істің материалдың нөмірі, уәж сипатта бөлігі, істің мән-жайы, жасалған қылмыстық нақты мән-жайларына қатысты шешім қабылдау кезінде белгіленген алу мақсатын және қандай нақты заттар мен құжаттар алынуға жататынын, қай жерде, кімде екенін көрсете отырып қабылданатын шешімді уәжді. Қылмыстық процесс кодексінің баптарына сілтемелер жасай отырып, оларға сәйкес ойып салу, өндірісті туралы шешім қабылдағаны Қазақстан Республикасының процесс кодексінің 252-254 баптарында қарастырылған. Қарар бөлімі. Белгілі бір адамның нақты заттарды, құжаттарды алу туралы шешімдерді тұжырымдау, алу өндірісіне кімге тапсырылғаны, оның тапсырмасы болған жағдайда, мысалы, анықтау органының қызметкерлеріне, прокурорды және сотты хабардар ету туралы шешім, кейінге қалдыруға жол бермейтін мән-жайларды кезінде алу жүргізілген жағдайларда, тергеушінің қолы, алу туралы қаулының қол жүргізілген тұлғаны жариялау фактісі. Алу мен тінту хаттамасының құрылымы мен мазмұны.
кириспе бөлүмүндө каттаманын атауы, ал койду жүргүзүү орну менен күнү, анын башталуу жана аяктоо убакты, лавазымдуу тергөө органы атагы, ал койду жүргүзүүчү адамдын тиги менен аты-жөнү, кылмыштык иштин номери, орду менен негиздери, тергөөчүнүн немесе судьянын каулусу, алууга катышатын бардык тулгалардын тиги, аты, акесинин аты, ал көйгөйлөргө катышты жана алардын мекен жайы. Алуу тергөө аракетине катышууларга алардын колдору менен көйлөндүрүлгөн укуктары менен миндеттерин түшүндүрүү, анын катышууларын өнөр техникалык куралдар колдонуу тууралуу кабардар этүү, кандай жагдайларда алып коюу жүргүзүлгөндүгү тууралуу кабарлоо, алып коюуга жататын объектилерди эрктүү түрдө берүү тууралуу усунуш жасоо, сипаттоо бөлүгүндө өз эрки менен алып коюуга жататын объектилер берилдиме, жокпу, аны алуу өндүрүшүнүн бардык барысы, тергөөчүнүн жана башка да катышуулардын, мисалы маманын эс-аракети, алар кандай натыйжелерге акелгени, сондай эле аныкталган сәтте байкалгандын барлыгы, саны, өлчөмү, салмагы, жеке тулгалар дал көрсөтүлүп отуруп, дайекти түрдө сипатталат. Жана мүмкүнчүлүгүнө куну, алмы техникалык куралдарды колдонуу атуу шарттары менен тартибы, алар ким менен жана кандай объектилерге катышатыны колдонулат. Ортондо бөлүмүндө ғылыми техникалык куралдарды колдонуу шарттары менен натыйжелери, каттамага кошумчалар дайындоо, фото, бийне жана кино түшүрүү натыйжелери, алынатын объектилер алардын каптамасы, түшүндүрмө жазбанын мазмуну, мөр менен колтаңбанын болуу, оюп алууга катышуулардын анын катысы менен таныштыруу фактысы, жүргүзүлгөн оюп алуу катыштуу келип түшкөн өтүнүчтөр, эскертүүлөр менен толуктуулар жана анын каттамасына алардын каттамада эмне жоктугу тууралуу көрсөтүлүүнө аракет кылады. Тергөө судьясынын бардык катышуучуларына колдоруна коюлуу камтамасыз этилет. Тергөө эксперименти бул тергөө аракети. Белгилүү бир окуяны аракеттерин, жагдайын немесе өзгө да мен жайларын жаңыртуу жана кажеттүү тажрыйбелик эс-аракеттер жасоо. Жолунун кылмыштык иш үчүн маңызы бар деректерди тексерүү жана нактылоо максатында жүргүзүлөт эс-аракеттер. Тергөө экспериментинин түрлөрү. Тексерүү кандай да бир фактилер менен кылмыштар болуу мүмкүндүктөрү, жаңы окуялар ашылуу ыктымалдыгы, иш үчүн маңызы бар далилдемелер, белгилүү бир аракеттер жасоо мүмкүндүгү, окуялар реттилиги, эс-аракеттерин орундоо, издердин жасалуу механизми. Тергөө экспериментин жүргүзүү үчүн негиз накты тергөө барысында пайда болгон маңызды деректерди тексерүү жана нактылоо кажеттилиги, кылмыштык иш жана ошол максатта муну иштөө мүмкүндүгү бар текшерилетин окуянын аракеттерин, жагдайын немесе өзгө да мен жайларын жаңыртуу жана кажеттүү тажрыйбелик аракеттерди жасоо. Укуктук тергөө экспериментин жүргүзүү үчүн заң арнайы каулуу чыгарууну талап этпейт. Сонун менен бирге тергөөчүгө кажет болгон жагдайларда каулуу чыгаруу, мисалы өндүрүштө кәсіпорын мекеменин үйүмүн аумагында тергөө эксперименти. Тергөө экспериментинин негизги шарттары. Тергөө экспериментин жүргүзүүгө эгер кауп туундамаса жол берилет. Оган катышатын адамдардын ден саулугу. Экинчи. Эки куәгердин катышуу миндеттүү. Үчүнчү. Кылмыштык иш үчүн маңызы бар деректерди тексерүү жана нактылоо. Тексерилетин окуянын жагдайына барышы уруксат шарттар. Төртүнчү. Өндүрүлгөн тажрыйбелик аракеттер кайталанбоо немесе кайталанууга ыкпал этүү керек кылмыштык жазаланатын эс-аракет немесе кылмыш. Бешинчиси сенимдүү натыйжа алуу үчүн тажрыйбелик аракеттер бирнеше ирет жасалынат. Айгактар сол жерди тексерүү жана нактылоо түшүнүгүнүн максаты. Бул тергөө аракети бурун жооп алынган адам зерттелинетин окуянын жагдай менен мен жайларын сол жерде кайталайды. Иш үчүн маңызы бар заттарды, құжаттар менен издерди көрсөтөдү. Белгилүү бир аракеттерди көрсөтөдү. Тергөөчүгө бурун белгисиз болгон окуянын орнун табуу, окуя орнуна келүү кетүү багытын аныктоо, жаңы издер менен заттай далилдемелерди табуу, айгактарды сол жерде тексерүү жана нактылоо миндетти. Жооп алынган адамдын кабардар болуу даражасын аныктоо, жалган жоолорун ашкерүү, кылмыштын жаңы эпизодторун аныктоо. 257-бап. Аяктар сол жерде тексерүү жана нактылоо негиздери.
Revolution күвәнин күдүктүн айгактарын тергелетин окуя менен байланыштуу жерде текшерүү жана нактылоо. Биринчиси, айгактардын аныкталган, аларда болгон окуянын жагдайы менен салыштыруу аркылуу аныктоо. Экинчиси, текшерилетин аракеттер жасалган маршрутту жана орунду нактылоо. Үчүнчүсү, жаңа накты деректерди аныктоо максатында жүргүзүлөт. Айгактарды сол жерде текшерүү жана нактылоо бурун жооп алынган адамдын зерттелип отурган окуянын жагдайы менен мен-жайларды сол жерде баяндап көрсөтүү. Биз үчүн маңызы бар нерселерди, кужаттарды, издерди издеп табуу жана көрсөтүү. Белгилүү бир схемада бейнелеп көрсөтүү. Зерттелип отурган окуяда кайсы бир нерселердин кандай роль аткарганын көрсөтүү. Окуя орундагы жагдайдын өзгөрүүнө назар аударуу. Өзүнүн бурунку айгактарын нактылоо жана айкындоо болуп табылат. Бул аракеттерге сырттан кандай да бир араласууга жана жетелөөчү сурактар коюуга жол берилмейди. Бир нече адамдын айгактарды сол жерде бир мезгилде текшерүүгө жана нактылоого жол берилмейди. Айгактарды текшерүү жана нактылоо жооп алынып отурган адамга онун айгактарын текшерилетин маршрут менен орунду эркиндүү түрдө көрсөтүүдө ушундан башталат. Айгактар баяндалгандан жана схемалар бейнелеп көрсөтүлгөндөн кийин айгактарды текшерилип отурган адамга сурактар коюлуу мүмкүн. Бул адам сондой эле процесске катышкан өзгө да адамдар жүргүзүп отурган тергөө аракетине байланыштуу өздөрүнө кошумча жооп алууну талап этүүгө укуктуу. Айгактарды сол жерде текшерүү жана нактылоо барышында табылган иш боюнча белгилемелер маңызы болуу мүмкүн нерселер менен кужаттар алып коюлуп капталады жана мөрдөнөт. Аларды алып коюу фактысы каттамада көрсөтүлөт. Айгактарды сол жерде текшерүү жана нактылоо кезинде өлшөө, фотосүрөткө түшүрүү, дыбыс жана бейне жазба, киного түшүрүү жүргүзүлөт. Жоспарлар менен схемалар жасалынат. Кажет болгон жагдайларда айгактарды сол жерде текшерүү жана нактылоо кезинде маман катышууга укуктуу. Айгактарды сол жерде текшерүү жана нактылоо кезинде дыбыс, бейне жазба куралдары міндеттүү түрдө пайдаланылады жана осы кодекстин 213 бабында көрсөтүлгөн кагыйдалары боюнча жүргүзүлөт. Айгактарды сол жерде текшерүүдүн жана нактылоодун жүргүзүлгөнү тууралуу Кылмыштык процесс кодексинин 199 бабынын талаптары сакталып отуруп каттама жасалынады. Каттамада айгактарды сол жерде текшерүү жана нактылоодун жагдайлары барысы менен нечелери эгжей-тегжейли көрсөтүлөт. Тергөө эксперименти биз үчүн маңызы бар маалыматтарды зерттелетин окуянын белгилүү бир иш кыймылдарын, наяк жагдайын, мен-жайларын жаңгыртуу жана тажрыйба жүргүзүү аркылуу текшерүү менен нактылоо максатында жүргүзүлөт. Эксперимент жүргүзүү кезинде атап айтканда кандай да бир фактилерди кабылдау, белгилүү бир иш кыймылдарды жасоо мүмкүндүгү, кандай да бир окуянын башталуу, текшерилүү, сондой эле болгон окуянын рети жана издердин пайда болуу тетиги аныкталуу мүмкүн. Тергөө эксперименти анын барысы менен нечелерин тиркөөнү ғылымий техникалык куралдарды міндеттүүдө колдонула отуруп жүргүзүлөт. Кажет болгон кезде тергөө экспериментине өздөрүнүн келишими боюнча күдүктү, жабырлануучу, күбө, маман, сарапчы жана тажрыйбалык схемаларды жүргүзөтүн адамдар тартылуу мүмкүн. Экспериментке катышууларга анын максаты менен жүргүзүлүү тартиби түшүндүрүлөт. Назарларыңызга рахмет.